Құрметті тыңдармандар, біз бүгінгі видеодан бастап дәрілік тағамдарды таныстырамыз және рецепттерін жариялаймыз. Егер керек деп жазсаңыз, видеоны жақсырақ қарап тыңдап, ішіндегі рецепттерді жазып алуыңыз үшін біз бірінші рецепт, екінші рецепт деп айтып отырамыз. Мысалы, бірінші рецепті айтсақ, сіз оны екінші рецептпен араластырып алмау үшін мамандарға тыңдатып, арнаулы қазақ дәрісін жасайтын мамандардың алдына апарып, сондай дәрілік тағам жасатып алуыңызға болады. Дәрілік тағамды екінің бірі қолынан келіп дайындай алмайды. Оны дайындайтын арнаулы мамандар болады. Ондай мамандардың көбі Қытай қазағында бар. Сондықтан сіздер өздеріңіз жасаймын деп әуре болмай, нақты мен айтқан рецептегі шөп дәрілерді дәл табатын мамандарға апарып, тыңдатып, сол бойынша жаздырып, жасатып алсаңыз болады. Бүгінгі лекциямызда асқазан әлсіздігі мен қуатсыздығына және асқазан жарасына пайдалы рецепттерді жариялаймын. Бірінші рецепт: ерітілген қойдың құйрық майына араластырылған бал денені жылытып, қан толтыруға пайдалы. Жасалу әдісі: 250 грамм ерітілген құйрық майға 250 грамм балды қосып, өзара араластырып жасайды. Оның рөлі асқазан әлсіздігіне, асқазан жарасына, асқазанның әдеттегі қабынуына, дене әлсіздігіне, жөтелді басуға ем. Күніне 3 рет тамақ алдында 2 ас қасықтан жейді. Екінші рецепт: лайықты мөлшердегі тауық жұмыртқасы қабығынан жасалған дәрі. Жұмыртқа қабығын сарғайғанша қуырып, талқандап, әр жолы 3 граммнан күніне 2 рет ұнтақ қабықты, талқандалған ұнтақ қабықты ішсе, күніне 3 рет ішсе, әр жолы 3 граммнан асқазан ауруына ем болады. Үшінші рецепт: тауық жұмыртқасы қабығынан 170 дананы жинап қоясыз. Әзірленген меңдуана шөбінің қой малжыңдан 3 грамм. Қолдану әдісі: жұмыртқа қабығын тазалап, жуып, ішкі ақ пердесін сыпырып алып тастап, қабықты әлсіз отқа сарғайғанша қақтап, кептіріп, құмыраға салып, көлеңкелі ылғалды жерге көміп, 24 сағаттан кейін алып шығып талқандайды. Оны меңдуана қоймалжыңына араластырып, 100 бөлікке бөліп қағазға орайды. Бір орамнан күніне 3 рет тамақтың алдында ішеді. Асқазан және 12 елі ішек жараларына ем. Жаңағы отқа сарғайғанша қақтап, кептіріп, құмыраға салып, көлеңкелі ылғалды жерге көміп дегенді қолдарыңыздан келмесе, онда холодильниктің салқын жеріне қойып 24 сағаттан кейін пайдалансаңыз да болады. Сол 24 сағаттан кейін алып шығып талқандайсыз да, меңдуана қоймалжыңына араластырып, 100 бөлікке бөліп қағазға орайсыз. Жаңағы 170 жұмыртқаның қабығын меңдуана қоймалжыңына араластырып болып, 100 бөлікке бөлесіз. Төртінші рецепт: тауық жұмыртқасы қабығы 100 грамм, ит жидек 2 грамм. Ит жидекті білмесеңіздер, білетін мамандардан апарып жасатып алыңыз. Тауық жұмыртқасының қабығынан 100 граммды ішкі ақ пердесін сыпырып алып тастап, 100 граммды өлчеп, ит жидекпен қосып, ұнтақтап, бәрін ұнтақтап тастағаннан кейін, жарты грамм немесе 1 граммнан күніне 2 рет ішсе, асқазан жарасын емдеуге болады. Бесінші рецепт: құралай құмалағы 120 грамм, қарандыз шөбі 120 грамм, перилла 120 грамм, қызыл мия 90 грамм. Қолдану әдісі: барлығын қосып талқандап,
bir ret 3 gramdan gününe 3 ret içse asqazan issigi men jarakatına em bolady. 6-njy retsept tawuk jumurtkasy kabıgy 40 dana, baqbaq çöp 45 gram keptirip untaqtap talqandap her ret 3-6 gramdan tamaq aldında qaynagan suwmen içse asqazan işek jarasına em bolady. Tawuk jumurtkasy kabıgyn jaňagyday işki ak kabıgyn alıp tastap, onu 40 dana alıp çygasys. Baqbaq çöp 45 gram, onun da kepkenin kosup ekewini aralaştırıp talqandap jasap 3-6 gramdan tamaq aldında qaynagan suwmen içip alasız. Sonda asqazan işek jarasına em bolady. Bul emder ejelgi Kazak emçilerinin jasap beretini emderi. 7-nji retsept jumurtka kabık untağı 50%, kızıl miya 30%, aydar çöp 20%. Yağını 100 gramdık dünyanın 50 gramı jumurtka kabık untağı, 30 gramı kızıl miya untağı, aydar çöptün untağı 20%, yani 20 gram bolady. Koldanıp edisi jumurtka kabıgyn juwup tazalap sargaygança kuvurup kaktap keptirip talqandaydı. Kızıl miya aydar çöptü de talqandap barlığın kosup äbden aralaştırıp her rette 2'de 3 gramdan gününe 2 ret içse asqazan işek jarakatı men sikke çipalı yem. 8-nji retsept kara buruş 7 tal, tawuk jumurtkasy 1 dana, agarak 100 ml. Koldanıp edisi kara buruştu talqandap jumurtkany jarıp ыдыска salıp üstüne 60 graduslık agarakты kuyup sirke tartıp ot aldırады. Arak jalındap janganda jumurtkany sakpымен aralaştırıp çala pıskan kүйünde bir jolda jeydi. Oslayça jalgasty 7 gün istetse asqazanyň kara jel alıp ketüün asqazanyň kewip kıjıldawyn basady. 9-njy retsept kuralay gumalagy çapdol danynyň her qaysysydan 15 gram kuvurup talqandap azırak sirke suwun kosup aralaştırıp iyilep burşaktın ülköndigindey bıtıra däri jasap her rette 20 danadan qaynagan suwmen içse asqazan işek jarasını emdewge bolady. Kuralaydın kumalagy şapdalı dänining her qaysysydan 15 gram, yani 30 gram dünyany kuvurup talqandap azırak Kıtay sirke suwun, yani Kıtayski уксусты kosup aralaştırıp kamırça iyilep burşaktın ülköndigindey kesip jasap alasız. Sondan soň her rette 20 taldan qaynagan suwmen içip otursaňyz asqazan işek jarasını emdewge bolady. 10-njy retsept kuralay gumalagy 9 gram, küýdürilgen aşudas 2 gram. Koldanıp edisi talqandap aralaştırıp gününe 2 ret qaynagan suwmen içse asqazan jarasy men asqazan işek siklerini em bolady. Kuralay gumalagy 9 gram, küýdürilgen aşutas degende bilmeseňizler Kazak emçiligin bileten adamlarga aparıp jasatasız. 11-nji retsept borsuk mayı 500 ml. Koldanıp edisi eritilgen borsuk mayынан 500 ml dayındap gününe 2 ret aş karında tamaq aldında bir kaşıkdan içse soğuktan bolgan asqazan işektin jel alıp ketüwine em bolady. Bilesizler, asqazan işektin jel alıp ketüwi degenimiz sizden köp osurup ketgeningizdi aytady. 12-nji retsept bir dana kirpi etini demdendirgich salıp pisirip etin jep sorpasyny şedi. Kirpik çeşeninin etin sel demdewüşler deyimiz, yani zimbir salıp hujav salıp sütüp demdep pısırıp etin jep sorpasyny şesiz. Ol jel asqazanga
асқазан әлсіздігіне, ревматизм қатарлы көптеген ауруларға ем болады. Әрі қуаттық тағам. 13-ші рецепт. Ерітілген қойдың құйрық майынан 100 мл, балдан 80 мл қосып араластырып, күніне 3 рет 20 грамнан жалғасты 1 ай ішсе асқазан, ішек ауруларына шипалы ем болады. Құрметті тыңдармандар, жоғарыдағы рецепттерді дәрігермен қазақ емшілігін білетін, нақты білетін адамдармен ақылдасып отырып ішуді кеңес береміз. Асқазан ішек жарақаттарының негізгі ерекшелігі асқазан ішектер ритмді ашып, қырып ауырады. Тамақты тоя жегенде батып ауырады. 12 ішек жарақаты болса, көбінесе жарым түнде қатты ауырып, көңіл айну, құсу, қан түкіру, ащы су қайтару құбылыстары болады. Оған берілетін рецепттер асқазан қыжылына берілетін рецепттерді айтайық. Бірінші рецепт сары май және арала тосабы. Арала деген жидекті білмесеңіздер, қазақ емшілігінде білетін Қытай қазақтарына барып жасатуға болады. Сары май, арала тосабы. Жасалу әдісі: сиыр сүті 2 килограмм, сары май 20 грамм, арала 1 тал ұсақтап жаншып, барлығын қосып пісіріп, сүтті сапыра қайнатады. Азайып шай шынымен 1 шыны қалғанда сарғыш қоймалжың болады. Әр жолы 10 грамнан күніне 3 рет ішеді. 20 күн бір емдеу күрісі болады. Асқазан қыжылы артып, запыран құсуға ем. Қолданғанда суық нәрсе ішпеу керек. Тамақты артық жемеу керек. Екінші рецепт: көп құрамды жұпар алақат варинас. Қалампырдан 2 грамм, желқуардан 5 грамм, тал жапырағынан 3 грамм, араладан 2 грамм, мүсәтірден 2 грамм, жұпардан 0,1 грамм, алақаттан 50 грамм, суда жарым сағат қайнатып, қабығы аршылған помидор 2 килограмм, балдан 250 грамм қосып араластырып, баяу отта жарты сағат қайнатып, қоюланғаннан кейін салқындатып, сырлы мескейге салып, әр күні 2 реттен тамақ алдында 10 грамнан жейді. Оның ролы асқазан ішкі кілегей қабығы құрғап кету, асқазанның жоғары төмен жиырылуы, созылуы салдарынан келіп шыққан тамақ батпау, тамақ тосылу қатарлы ауруларға шипалы ем. Мұндай ауруды халық емкөстері қу жұмыр ауруы деп айтады. Қу жұмыр ауруына тауық сорпасы мен арала тосабын жасап берсе де емдік өнімі ерекше тамаша болады. Асқазан ішекті жұмсату және нәрлендіру қасиетіне ие. Үшінші рецепт: көп құрамды таспа жылан шәрбәті. Таспа жыланнан 3 дана, қаз етінен 40 грамм, бақбақ чөптен 20 грамм, жұпардан 0,1 грамм, қалампырдан 7 дана, ақ бұрыштан 2 грамм, зімбірден 3 грамм, мергиядан 20 грамм, мұзғанттан 50 грамм, анардан 2 дана, балдан 50 грамм. Осылардың бәрін тапқаннан кейін дәрілерді талқандап, су құйып, баяу отқа қайнатып, сонда 50 грамм балды қосып және 5 минут қайнатып, суығаннан кейін бөтелкеге құйып алып, әр күні тамақ алдында 10 грамнан 3 рет ішсе, асқазанды жақсартып, асқазанның суықтығына ем болады. Енді мынау өте күрделі рецепт, бірақ енді қолынан келіп тұрған адам болса, бұны да сынап көруге болады. Ас қорыта алмайтын адамдар үшін бөдене еті мен күріш көженің емдік ролы. Бөдене етін паршалап, турап, күрішпен қосып, су құйып, езілтіп пісірғаннан кейін дәмдендіргіш қосып, етін жеп,
көжені ішеді. 5 мүшені қуаттандырып, көкбауыр асқазанға пайда қылады. Әрі ас қорытуға пайдалы емдік ролы бар.